2023 жылы 24 қыркүйекте Хаббл ғарыштық телескобы өзінің 33 жылдығын атап өтті. Осының құрметіне ғалымдар жақын маңдағы NGC 1333 жұлдыз түзілу облысының мына керемет кескінін ұсынды. Бізден шамамен 960 жарық жылындағы облыс осыдан 4.6 миллиард жыл бұрын тозан бұлт ішінде түзіліп жатқан күн жүйесі қандай болғанын елестетеді. Отыз үш жылдан соң да Хаббл әлемнің таңғажайып көріністерін паш етуде. Міне, Хаббылдың орбитадағы 33-ші жыл ашқан жаңалықтары. Біздің күн жүйесінде Хаббл Сатурн сафиналарындағы түсініксіз құбылысты байқады. Күзде не көктемде күн теңелген сайын планета сафиналарында бір түрлі шабақтар пайда болады. Олардың шығу тегі мен маусымдық сипаты әлі белгісіз болса да, ғалымдар бұған планетаның магнит өрісі себепші деп болжайды. Хаббл сондай-ақ Юпитер мен Урандағы жыл мезгілдері ауысуын сезді. Хаббл НАСА-ның қосар астероидтың бағытын өзгерту сынағының табысты нәтижесін көрді. Дарт астероидқа соқтығысу арқылы оның жылдамдығы мен траекториясын өзгертіп, астероидты ауытқыту тәжірибесі. Ол НАСА планета қорғанысы стратегиясының шешуші сынағы. Біздің күн жүйесінің сыртында Хаббл сулы жаһан болуы мүмкін екі экзопланета тапты. Хаббл біздің құс жолы галактикасында тентіреп жүрген оқшау қара құрдымның массасын анықтады. Және бүкіл планеталық жүйенің дал-дұлын шығарған өлі жұлдызды ұстады. Біздің галактиканың сыртында Хаббл NGC 346 атты ерекше пішінді алып, жұлдыздар тәлімбағының орталығына қарай спираль бойымен қозғалатын жас жұлдыздарды тауып, балаң әлемдегі қарқынды жұлдыз түзілу жайлы ақпарат алды. Хаббл қолына түскен жұлдызды құймақша бұралап соғып жатқан аш қара құрдымды көрді. Ол сондай-ақ бір-бірін айнала келе, арасындағы біреуін өз галактикасынан лақтырып жіберген үш аса ауыр қара құрдымды түсіріп алды. Лақтырылған қара құрдым тозан мен газды жарып өтіп, жаңа жұлдыздар түзілуін туғызды. Отыз үш жылдан кейін де тамаша жұмыс істеп тұрған Хаббл ғарыш жайлы білімімізді одан әрі молайтуда.